сағат 6 кезінде мына 8-ші этаждан трубаңғасынан құлаған бір қыз. Оны аман сау құтқарып қалды. Дені сау деп ойлаймын. Бәрі жақсы болсын. Оны құтқарған кісі мына жерден батут қойды. Аман сау, дені сау құтқарып алды. Ондай жағдайлар болмасын. Осы жердегі жағдайдың бәрін балдарымыздың бәрі көрді. Бәріміздің жанымызға батты. Сол құтқарған кісіге рахметімізді айтамыз. Бұл былтыр жазда Елордада болған оқиға. Белгісіз себептермен тұрғын үйдің 8-ші қабатынан секірген қаланың 34 жастағы тұрғынын жедел жеткен топ құтқарып қалды. Көре жарығы бар келіншекті аман алып қалғандардың арасында кейіпкеріміз Қайырбек Жұманбаев та болыпты. Жаңағы жерге біз 2 минуттың ішінде жетіп бардық. Барсақ, я айтқандай 8-ші этажда бір қыз тұрғанын көрдік. Қызды көріп тез-тез өмір текшенін құрамыз. Және автолесіндісімен өзіне көтеріліп сөйлесуге өзім көтерілем. Мұн көтерілуге жақындауға 3 метр жердей қалғанда, мен жаңа қызбен сөйлесіп, Айжан, есім Айжан екенін білдім басынан. Айжан не істеп атсын, Айжан кішкене тоса тұрш, мен сөйлесейік қазір, неге секіріп атсын, секірме деп айтып тұрғанда, оны мен сөйлескен жоқ, маған жақындама деп айқалап тұрды. Ол жы дайын тұрғаннан кейін, ол жы секіріп кетті. Секіріп кетті де, және өмір текшеніне түседі. Өмір текшеніне түскеннен кейін уже не болғансын, біз оны скорый бригадаға беріп жібереміз. Және скорый бригада оны алып кетеді, біз артқа қайтып келеміз. Сол кешке дейін уайыммен жүрдік енді, қалай болды екен, не болды екен, аман ба екен деп. Жаңа скорый бригадамен сөйлесіп, жаңа түскен ауруханасына звандап білсек, кешке жақын бәрі жақсы. Аман есен деп айтты. Сол кезде бірақ тынышталдық қой. Осы оқиғадан кейін Қайырбек Жұманбаев президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан жауынгерлік ерлігі үшін төсбелгісін алды. Әлбетте бұл марапат осы ерлігі үшін ғана емес, 11 жылдық қалтқысыз қызметі талай жаны тілсіз жаудан аман алып қалған үшін берілген. Бір жағалауда өрт болып 20-ші этажда түгелдей бір отбасын алып шықтық. Көп айтылған жоқ, ол айту астында кісілерді айту бойынша бөлмеде квартирада отбасы қалып қойды деп әкесі жүрді бізде астында. Әкесі осындай квартира, осындай жерде мен семьям бар деп айтты. Сонымен көтеріліп аппаратымыз киіп ішке кірсек, айтқанымдай ішінде бар екен. Кішкентай бала бар екен, үлкен мамасы бар, әйелі бар. Сол оларға аппарат кигізіп, бәрін астына түтін жоқ жерге шығарып алып, құтқарып алдық. Өрт сөндірушілер қызметі алауды ауыздықтаумен ғана шектелмейді. Олар су тасқыны кезінде, қолайсыз ауа райында, соның ішінде боранды күні көмекке зәру боп қалған жандарға жедел түрде жәрдем көрсетіп, кез келген апаттық жағдайдың алдын алады. Өз өмірін тәуекелге тігіп, жолдағы кедергілерге қарамастан, тәулік бойы борышын адал атқаруға тырысады. Кейіпкеріміз Қайырбек Жұманбаев бастаған елордалық өрт сөндірушілер тек ұжымдық ауызбіршілікпен, командалық күштің арқасында кез келген қиындықты оңай еңсереміз дейді. Қайырбек бізде бөлімше командир болып жұмыс істейді. Бұл кісімен бірге әріптес болғанымызға 5-6 жылдың жабағдары болды. Өзін ерлігімен, сондай жауапкершілігімен, жұмысқа деген ынталығымен сол басшылықтың алдында өз ісін көрсетіп, қаншама марапаттаулар алды. Жалпы жұмыста өзін жақсы жағынан көрсетіп, білікті адам ретінде жас ұрпаққа жақсы келіп атқан әріптестерге үлгі болатындай жігіт. Қайырбек Жұманбаев бүгінде жары Динарамен екі қыз тәрбиелеп отыр. Кейіпкеріміз қызмет барысында темірдей тәртіппен бой үйретсе де, үйде бар мейірім махаббатын өмірдегі ең қымбат жандарына арнайды. Мен жан-жарыммен мақтанамын. Президенттің қолынан марапат алып жатыр. Әрине жұмысы оңай емес, қиын. Өте жұмысқа кетер уақытта тілекші болып отырамыз үйде, өйткені жұмысы өте қауіпті. Бірақ өзі сүйіп ұнатады жұмысын, бар ынтасымен, бар сүйіспеншілігімен барады жұмысқа. Адам құтқарып, әртүрлі жағдайлар болып жатады. Оның барлығы ерлік деп ойлаймын. Үйде де екі қызына өте қамқор, өте қатты жақсы көреді, бар бос уақытын отбасына арнайды, барлық жерде бізге демеу болады.
көмекші болады. Айта кетейік, Қайырбек Жұманбаев қызмет ететін мекеме 2020 жылы республика бойынша ең үздік бөлімше болып танылған екен. Мұндағы әр қызметкерді бүгінгідей бейбіт күннің батырлары десек те қателеспейміз. Мысалы, жақында ғана бір отбасыны тілсіз жаудан аман алып қалған аға өрт сөндіруші Айдархан Жеңісұлына да жауынгерлік ерлігі үшін медалі табысталады екен. Ендеше есімі ел алдында еленіп, сіз бен біздің қауіпсіздігіміз үшін қалтқысыз қызмет атқарып жүрген құтқарушы мамандарды бүгінгі мерекелерімен құттықтаймыз.